Kazakhstan has increased exports of domestic. Қазақстанның Ресейге экспорты артып келеді. Тек осы жылдың қаңтар-қыркүйек айларында көршілерге жалпы құны 5,9 миллиард долларға бағаланған отандық өнім жеткізілген. Былтырдың сәйкес кезеңінен өсім 15% құраған. Бұл ретте қазақстандық металл және металл бұйымдарының үлесі басым. Сонымен қатар Ресей тарапынан минералды және химия өндірісінің өнімдері, көлік, агроөндірістік кешен мен азық-түлік тауарларына сұраныс жоғары. Импорт өткен жылғы шамада қалып отыр. Өсім бар болғаны 1%-ке тең. Жалпы елдің өзара саудасы оң динамиканы көрсетуде. Осы жылдың 9 ай ішінде тауар айналымы 5%-ке ұлғайғаны байқалады. Алыс-беріс мөлшері қаржылай көрсеткішті 18,5 миллиард долларға жеткен. Биылдың алғашқы жартысында Қазақстанға Ресейден тартылған тікелей инвестиция көлемі де 30%-ке көбейіп 1 миллиард долларға жуықтады. 1 billion of US dollars.